Нәзігінді Мүлдір Әуелбекова шығармашылығына қызу кірісті. Ән сапарлар, бағдарламаларға қатысу, одан бөлек бейне клиптің түсірілімі. Тығыз жұмыс кестесіне қарамастан 24 сағат бойы Мүлдірдің балапаны жанынан ұзамайды. Әншінің жаңа жұмысы «Лүпіл» деп аталады. Жүрегінің «Лүпілін» әнге қосқан бикештің жаңа тартуына көп ұзамай көзайым боласыздар. Айтпақшы, ел ішінде әншінің жеке өміріне қатысты бейресми деректер пайда болды. Бірақ біздер жағымды жаңалықтарды ғана жариялағымыз келеді. Басқасына уақыт төреші. Лирикалық әндерімен жастардың арасында кең танымалдыққа ие болған әнші Әлия Әбілхайыр тұрмысқа шығады. Енді ол Әлия Әбілхайыр емес, Әлия Мұхамеджанова. Әлия асыл жарының ұсынысынан бөлек тегінде қабыл алыпты. Кеше құрбыларымен салтанатты бас қосу өткізіп, бойдақтарға жұғысты болсын деп ізгі тілегін білдірді. Әлияның жүрегіне жол тапқан сері авиация саласының маманы. Олар 5 жылдан бері жақын достар ретінде араласқан кейін достықтары шынайы сезімге ұласыпты. Әлия болашақта жүректерді әсем әндерімен емес, сәбилі бесікті әлдемен әлделейтін ана болады. Жас жұбайларға баянды бақыт тілейміз. Жиырма төртінші шілдеде әлемдік премьераға шығып, Астанада өткен Евразия, Тегеранда өткен Фаджр халықаралық кинофестивальдерінің жеңімпазы атанған «Оралман» фильмі енді кинотеатрлардан көрсетіле бастайды. Фильм 20-шы ғасырдың 30-шы жылдары қызыл әскердің жендеттерінен Ауғанстанға қоныс аударуға мәжбүр болған қазақ отбасы туралы. Қандай қиыншылық болса да шыдайсыңдар. Көмектесіңдерге, сонда біз не? Бетіңіз ашыңыз. Бәріне көнесіңдер. 14-ші қыркүйектен бастап оралмандар туралы хикаяны отандастарымыз кинотеатрлардан көре алады.